Областық тарихи өлкетану мұражайында Намаз Ізімбергеновке арналған арнайы бұрыш ашылды. Академиктің көз тірісінде қолданған заттарын оның зайыбымен ұлы әкеліп табыстады. Арасында ғалымның әр жылдарда алған марапаты, көз майын тауысып жазған еңбектері бар. Мұражайда әкеміздің арнайы бұрышын ашу арқылы оның еңбегін қалың жұртшылыққа кеңінен танытуды көздейміз, деді ғалымның ұлы. Музейде бұрыш беріп, әкемізге осындай академиктің даңқымен деген, мақтаныш тұтаймыз деген өте жақсы деп мен ойлаймын. Папамыз деген Совет Одағы кезінде бірінші профессор, хирург қазақ болған. Батыс Қазақстанда бұрын білмейтін еді, ғылыми мектеп деген, научный школа. Соны құрып, оңдаған доктор наук, жүздеген кандидат наук, бүкіл Қазақстанға таратып, жасаған осы 82 жасында деген күні түнімен жұмыс істеп, үлес қосып осы. Маған өмір талабы үлкен міндет қойды, деді. Ал біз мені оқытты, сені оқыттым, институт бітіргіздім, аспирантура бітіргіздік, докторантура бітіргіздік, барлығы қолын созды. Сондықтан Ақтөбеге келіп, мен Ақтөбенің медицинасын жаңағы алға қоялсам деген үміттемін. Соған мен дел байладым. Сондықтан осы Ақтөбеде қалып, медицина жөнінде кішкентай болса үлесімді қосуым керек. Намаз Ізімбергенов медицина ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым қайраткері. Ол бауыр өт жолдарын емдеудің жаңа тәсілдерін ойлап тапқан. Талай шәкіртке тәлім тәрбие берген. Олардың арасында Жақсылық Досқалиев, Рүстем Исаев, Әсет Қалиев сынды азаматтар бар.